ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, біліп жүремге жазыламыз, лайк басам сия. Бұл OLX деген приложение, қосымша, қазақша. Сүгіннен бастап, давайте қазақ тілін дамытайық, бірге қазақ тілін көркейтейік, қазақ тілін бірге қолғалайық. Қараңыздар, так, подставка, бұл не, элементарный заттан бастайық, міне қазақша жазып бастаймыз мына жерге, міне. Астаном мен жоқ жасап тұр. Анда стереотип алып тек қазақша жазсаң ой өтпейді. Технология баяғыдан қазақша жазып жүрмін негізінде. Сонау 12-ші жылдан бері. Технология бөгі емес телефон планшетке жарай бермейді. Сатып жатырмын. Астанда желдеткіш бар. Нағыз қалам сенің таксиіңді сол жіберемін. Е, көрдіңіз ба? Қазақша жаздым. Сол сияқты ғой, достар. Қазірден бастап қазақша жазсақ күшті ғой. Міне наушник сатылады, зарядка кезіп отырады, запчасти болады, мүмкін жаза боларсыз, қай жерде жазамын тұрған білмеймін. Күшті. Енді мені хабарландыру емес. Опа, мынау орыс, оған дейді. Мынау орысша айып етпеңдер, бұйырса қазақшаға аудару керек. Иә, осы күннен бастап мен қазақша жазамын. Негізі оған дейін арасында орысша жазып қаламын, значит мен арасында деген болып қалған болып тұр ғой. Сөйтіп адамдар иә бәрі орысша жазады негізінде, шын ғой. Қазақша жазсаң күшті ғой негізі. Бәрі орысша, бәрі как будто қазақша түсінбейтінбіз. Қазақстанда тұрып отырмыз. Францияда француздар өз тілін қатты құрметтейді, қатты жақсы көреді олар өз тілдерін. Какая разница, емес, өз тілімізді қолдап, өз тілімізді жазайық, көтерейік. Өздер переводта болады ғой, түсінбесе. Ну, машалла, қазақша жазыңыз. Жарайды, главное, жазып тұр ғой әйтеуір. Орысша сөз пайдалана берсін, сөйтіп-сөйтіп біртіндеп өтеміз. Бағасы спи, әрине ұрладың дейді. Әрине ұрладың. Өтірік болар енді. Да. Да. Абсолютно. Я думаю, на шиндер лавы. Так. Ладно, звук, что он сказал? Жәрәдің, мынандай сөздерден жәлеп-жәлеп құтыларымыз бампері жаза берейік. Жәрәдің, ең басы қазақша жазсақ, қазақ тілін құрметтеп, қазақ тілімізді сүйсініп, сүйтіп-сүйтіп біз әдетке айналдырып аламыз. Вроде элементарны нәрсе, бірақ кәдімгідей жәлеп-жәлеп үйреніп кетеміз. Ақш дейді мысалы, өз кәдімгі өз отаны қатты сүйсіз, киноларды көрмейсіз, какой-то өз үйіне жалау іліп қояды ғой, сол сияқты ғой. Күшті. Қазақ тілін дамытайық, алдағы уақыттар тағы да осыған ұқсас видеолар шығады. Комментарий жазыңыз, пікір жазыңыз, лайк басыңыз, осы видеоны қолдап кетіңіз. Күшті. Тифаль сатылады. Так, коробкасы бар дейді. 3000 теңге дейді. Уже оригинал емес қой, бош дейді. Мынандай баға тұрмайды ғой оригинал. Тифаль не енді. Күлкім келеді ай. Тифаль деген бөлек бренд қой ол негізінде. Бірақ онда кешірімді. Сүйт-сүйт қазақша, қазақ тілін қолдайық бауырлар. Өтініш алар атылу үшін менікі дұрыс па, мені де қолдап кетіңіздерші. Мен соңғы уақыт, ой білмеймін, қолдап кетіңіздерші, комментарий жазып.